Сәлем достар, менің есім Қайырбек, мен Химепан Мұғалымы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз радиоактивтілік. Радиоактивтілік деген терминді сіздер көп рет естідіңіздер, өте таныссыздар. Бұл өзіміздің тұрмысымызда, өмірімізде көп жиі кездеседі. Радиоактивті атомдар болады, заттар болады. Олардың біз зиянын және бұның пайдасын біз қолдануды үйренуіміз қажет. Сонымен радиоактивтілік дегенімізде осы сұраққа жауап беріп көрейік. Бұл ядроның тұрақсыз болуы. Радиоактивтілік тең ядроның тұрақсыз болуы. Сонда тұрақты ядролар радиоактивті болмайды. Тек тұрақсыз ядролар ғана радиоактивті болады. Сонда ядро тұрақсыз болса, қандай онда өзгеріс немесе ерекшелік болуы мүмкін? Осы негізгі сұрақ, бүгінгі біздің тақырыбымыздың. Яғни ядро тұрақсыз болатын болса, немесе радиоактивті болатын болса, ол өздігінен хаосты ыдырау процесіне ұшырайды. Ыдырау дегенімізде ядроның бөлінуі, яғни басқа бөлшек-бөлшектерге бөлінуі. Бізде ядрода қандай бөлшектер бар? Протон және нейтрон. Негізгі екі бөлшектен тұрады. Осы белгілі бір атомдағы протон және нейтрондардың, немесе тағы да басқа бөлшектердің бөле жүру процестерін біз радиоактивтілік ыдырау процесі деп айтамыз. Мысал келтіретін болсақ, не себепті бұл радиоактивтілік туады? Бұған көптеген себептер бар. Бірінші себеп не себепті радиоактивті? Бұл протонның және нейтронның қатынасы. Егер де протон-нейтрон қатынасы бірге жақын сан болса, бұл тұрақты. Барлық жағдайда емес, оқушылар, бұл тұрақты болу ықтималдығы жоғары. Осыны түсініңіздер. Яғни бұл жерде біз ықтималдықпен сөйлейміз. Егер де протон мен нейтронның саны, яғни бір болу үшін олар тең болу керек, тең болатын болса, онда тұрақты болу ықтималдығы жоғары. Ядрода. Екінші себеп, не себепті радиоактивті болады? Протонның және нейтронның жұп немесе тақ болуында. Яғни, протон және нейтрон неғұрлым жұп болса, ол ядроның тұрақты болу ықтималдығы жоғары. Ол гарантия емес 100%, ықтималдығы жоғары. Ал егерде протон және нейтрон тақсандар болатын болса, онда ол ядроның тұрақсыз болу ықтималдығы жоғары. Және үшінші себеп, бұл массаның үлкен болуы. Егер неғұрлым ядроның массасы кіші болса, онда бұл ядроның тұрақты болу ықтималдығы жоғары. Егер де ол масса үлкен болса, онда оның тұрақты болу ықтималдығы төмен. Яғни бұл радиоактивті болу ықтималдығы жоғары болады. Сонымен осы негізгі үш себепке байланысты, және осы үш себеп, яғни бір ғана себебі ғана жүрмейді, үшеуі бірге жүреді. Сонымен бүгін қазір осыны қарастырып көреміз. Егер де біз мысалға келтіретін болсақ, адаммен протон-нейтронның қатынасы дегенде адамда тұрақты болу үшін оның қасиеті, оның мінезі, оның білімі және мінез құлқы бірдей тең болу керек. Егер де білімі жоғары, бірақ мінез құлқы төмен болатын болса, ол адамның жалпы қасиеті тұрақсыз болу болады деп біз салыстырсақ болады. Енді қазір біз радиоактивтілік болғандықтан ядроларда, оларда ыдырау процесі жүреді. Ыдырау процесі жазайық. Ыдырау процесі. Ыдырау процесі оқушылар өздігінен жүреді және кездейсоқ жүреді. Яғни бұл ядроның белгілі бір жағдайдың өзгеруіне байланысты емес, температураны көтергеннен, немесе түсіргеннен, қысымды көтергеннен, түсіргеннен ыдырау процесі оған бағынбайды. Ол кездейсоқ. бола салат, я атом, ядро ыдырап кетеді, ыдырамауы да мүмкін. Бұл жерде де ықтималдық бар. Ыдырау процестерінің мынандай түрлері бар. Негізгі түрлері ол альфа ыдырау. Екіншісі бета ыдырау. Бета дегеніміз бізде электрон. Үшінші түрі позитрондық ыдырау, бета плюс. Төртінші түрі бізде гамма ыдырау. Одан кейін бізде нейтрондық ыдырау. Және электрон тарту. Электрон тарту. Осындай түрлері бар. Осыларды қазір қарастыратын болсақ. Бірінші, бұлардың не нәрсе екенін қарастырып көрейік. Альфа дегеніміз не? Бета минус, бета плюс, гамма, нейтрон, электрон. Нейтрон, электронды білесіздер, нейтрон кәдімгі қарапайым бөлшек, заряды жоқ, массасы бар. Электрон, бұл да кішкентай бөлшек, заряды бар минус, теріс зарядталған, қозғалатын бөлшек. Жоғары жақтан бастық, альфа дегеніміз бұл мынандай бөлшек. Екі протон және екі нейтроннан тұран бөлшек. Егер де біз қазір былай жасатын болсақ, белгілі бір X деген затты алатын болсақ, екі протон, екі нейтрон десем, оның массасы 4-ке тең болады. Бұл қандай бөлшекке ұқсайды? Гелийге ұқсайды. Дұрыс па? Гелийдің массасы 4, нейтроны 2, протоны 2, бірақ бұл гелийдің атомы емес. Не себепті? Бұнда электрон жоқ. Сонда біз 2 плюс деген заряд қоятын болсақ, онда электроны 0 болса, мына альфа бөлшектің құрылысы осылай сипаттап көрсетуге болады. Яғни бұл электронсыз гелий деп айтсақ болады. Бета минус бұл бізде электрон. Мына жердегі теріс зарядталған бөлшек. Бета минус деп айтады. Бета плюс бұл электрон, бірақ заряды плюс. Бұны біз оң зарядталған электрон деп айтсақ. Гамма бұл бізде бөлшек емес, альфа бөлшек, бета минус бөлшек, бета плюс бөлшек, нейтрон бөлшек, электрон бөлшек, гамма бөлшек емес, бұл сәуле. Яғни, олның сәуле бізде қозғалады, мынадай, және оның белгілі бір энергиясы болады. Сонымен, әрқайсысын біз сипаттап көрейік. Альфа бөлшек зияны қандай, әсері қандай, ол қалай қозғалады. Альфа бөлшек, мына жерде қарасаңыздар, барлық бөлшекке қарағанда ең ауыры, себебі оның массасы 4. Бета минустың массасы жоқ десек болады, бета плюстың массасы жоқ, гамманың массасы жоқ, заряда жоқ, нейтрон массасы бірге тең, электрон массасы жоқ. Ең ауыр бөлшек альфа, сондықтан альфа бөлшектің ауада жүруі, оны, яғни ауа, альфа бөлшектің жүруіне кедергі жасайды, себебі оның массасы ауыр. Сондықтан оның жүру ұзындығы, арақашықтығы қысқа болады. Шамамен 10 сантиметрге дейін жүреді, қозғалады. Бұл бөлшек 10 сантиметр қозғалып, оның энергиясы таусылып, ол қозғалысын тоқтатады. Және альфа бөлшек өте ауыр болғандықтан, оны қарапайым белгілі бір заттармен тежеуге болады оның қозғалысын. Мысалыға қағаз немесе киім. Егер де белгілі бір аймақта альфа ыдыраулар болып жатса, біз киім киетін болсақ, қарапайым киім, альфа ыдыраудан біз сақтанамыз. Бета ыдырау дегеніміз не? Бета бізде массасы өте жеңіл болғандықтан, бұның оның қозғалуына ауаның кедергісі төмен болады. Яғни оған ауа жай кедергісі сайды, оның қозғалысы шамамен 10 метр. 10 метрге дейін қозғалады. Және оның мысалға біздің киіміміз немесе қағаз бұл бөлшекті тоқтата алмайды. Жалғыз тоқтататын бөлшек бета ыдырауды. Ол бізде мыс немесе алюминийдің жұқа қабатты пленкасы бета ыдырауды тоқтатады. Егер де біз киімімізде комбинезон осы мыс немесе алюминийден киіп алсақ, онда біз бета ыдыраудан қорғана аламыз. Бета плюс ыдырау бұл да сондай, яғни массасы өте төмен, электрон сияқты. Гамма ыдырау. Гамма ыдыраудың бізде энергиясы ең жоғарғы екен білеміз. Оның толқыны өте жоғары жиілікпен қозғалады және оны қарапайым заттар тоқтата алмайды. Жалғыз ғана тоқтататын зат гамманы. Бұл қалың қорғасын блогы. Яғни гамма-драудан біз қорғанымыз үшін өте қалың мынадай қорғасыннан блок жасап қорған алады екенбіз. Нейтрон бізде зияны болмайды, электрон бізде, яғни мынау бета-минус сияқты, бұл да 10 метр қозғалады. Енді оқушылар, біз қазір мына гамманы тағы да қосымша айтатын болсақ. Альфа түсінікті, бұл бізде гелийдің ядросы ғана, бета минус, бета плюс бұлардың барлық электрон, нейтронды біз білеміз, а гамма бізде мүмкін белгісіз шығар. Бізде табиғатта түрлі-түрлі сәулелер болады. Көбісі бізден күннен келеді. Мысалыға, гамма сәулесі бар. Гамма сәуле. Одан кейін рентген сәулесін білесіздер. Рентген сәуле. Сонымен қатар ультракүлгін сәуле. Бұл күннен келетін ультракүлгін. Сонымен қатар көрінетін сәулелер бар бізде. Көрінетін сәулелер. Одан кейін инфрақызыл сәуле. Инфрақызыл сәуле. Микротолқындар. Микротолқын. Және радиотолқын. Радиотолқын. Бұлардың айырмашылықтары және ерекшеліктері. Радиотолқын бізде осындай толқын ретінде қозғалады және энергиясы өте төмен болады. Микротолқынның жиілігі жоғарырақ, энергиясы жоғары. Инфрақызылдығы одан да жиілігі жоғары және энергиясы жоғарырақ. Көрінетіндердікі одан да жиі. Ультракүлгіндікі одан жиі, рентгендікі өте жиі, және гамма сәулесіндікі. Яғни жиілігі жоғары болған сайын бұлардың энергиясы жоғары болады. Сондықтан бізге қатты әсер ететін сәулелер бұл гамма, рентген және ультракүлгін. Бұлар зиянды біздің ағзамызға. Ал көрінетін инфрақызыл, микротолқын және радиотолқындардың жиіліктер төмен болғандықтан, энергиясы төмен болғандықтан, бұлардың зияны ағзамызға төменірек. Сондықтан біз, оқушылар естеріңізде болсын, гамма, рентген және ультракүлгіннен алшақ болуымыз қажет. Бұл біздің ағзамыздағы молекулалардың бұзылуына, ыдырауына себеп болуы мүмкін. Қазір оқушылар, біз кобальттың бета-ыдырау және гамма-ыдырауына мысал жасып көрейік. Кобальт 60, оның протоны 27, сондықтан нейтрон 33. Кобальт 60 бета-ыдырауға ұшырайды. Бета-ыдыраудың нәтижесінде оқушылар бізде бета-ыдырауда, яғни электрон бөліну керек. Бұл кезде нейтрон бөлінеді, бір нейтрон бөлінеді. Кобальтта 33 нейтрон болды, соның біреуі нейтрон бөлінеді екі бөлшекке. Қалай білесіздер, қандай бөлшектерге? Нейтрон бізде бейтарап бөлшек, бірақ оның бейтараптылығы ішінде еш нәрсе жоқ дегенді білдірмейді. Ол оң және теріс әрекеттелген бөлшектерден тұрады, нейтрон. Ал оң және теріс әрекеттелген бөлшек ол бізде протон және электрон. Сонда нейтрон ыдыраған кезде бір жаңа протон және бір электрон пайда болады. Нәтижесінде 33 кобальттың нейтроны 32-ке айналады, 32, 27 протонға 1 протон қосылады, 28 протон болады, массасы өзгеріссіз 60 болып қалады. Не пайда болды оқушылар, кобальт па? Жоқ, жаңа атом түрі никель. Және бұнан не шығып кетеді? Электрон. Біз оны бета-минус бөлшек ретінде көрсетеміз, яғни бұл электронды білдіреді. Сонда бізде кобальт 60-тың бета-минус ыдырауы жүрді. Бұл бірінші кезеңі. Никель 60 өте тұрақсыз болғандықтан, мұны жұлдызша қояйық, никель тұрақсыз болғандықтан, бұл тұрақты фазасына көшуге ұмтылады. Яғни, қайттан жазамыз, никель 60, 32 нейтрон, 28 протон, жұлдызша қоямыз, тұрақсызы. Тұрақты фазасына көшкен кезде, еш нәрсе өзгермейді. Жалғыз, гамма, бөлшек бұдан шығады. Яғни, осы тұрақсыздықты көрсетіп тұрған энергия. Энергия жоғары болады. Сол артық энергияны ол бойынан шығаратта, оны гамма бөлшек ретінде жібереді. Нәтижесіне бізде тұрақты никельдің 60-шы изотоп пайда болады және гамма бөлшек шығады. Сонда гамма бөлшек бұл әдетте альфа және бета ыдыраудан кейін жүретін процесс. Не үшін ол жүреді? Альфа және бета ыдыраудың нәтижесінде түзілген атомның энергетикалық тұрақсыз болуы, немесе энергияның артық бойында болуы, сол энергиядан босату үшін гамма сәулесін шығарады екен. Сонымен оқушылар, біз бүгін радиоактивтілікпен танысып, әртүрлі радиоактивті ыдырауды қарастырдық және не себепті ондай радиоактивті ыдырау болатынын қарастырдық. Бұл протон-нейтронның қатынасы, протон-нейтронның жұп немесе тақ болуы және массаның үлкен болуынан екен. Келесі сабақта біз радиоактивтілік оқушылар жалғастырамыз. Бүгін осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.